Саламатсыздар ма, курметтүү студенттер. Бүгүнкү дарс сабагыбыздын такырыбы операторлор. Жоспар боюнча караштырылатын сурактар: курама оператор, if шартты оператор, шартты өрнек, switch таңдау оператор, инкремент жана декремент операторлары. Java тилинин синтаксисине сәйкес, көптөгөн курулумдарда бир гана мәлимдеме болуу мүмкүн, бирок бир нече операторлордун тизбегин колдонуу кажет болгон жагдай жиі кездеседі. Құрама оператор ол фигуралық жақшылар арасындағы код блогы. Фигуралық жақшыларды қолдана отырып, мәтінді пішіндеудің екі жалпы қабылданған әдісі бар. Олардың біріншісінде жақшылар бір-бірінің астына жазылады, ал олардың арасындағы мәтін бір-екі таңбаны оңға жылжытады. Мына мысалда көрініп тұрғанымыздай, әрбір оператор жеке-жеке жол келесі жолдан басталып тұр. Ал екінші әдіс келесі дей. Яғни, мысал келтіретін болсақ, оператор одан кейін бірден фигуралық жақша ашылады, келесі жолға көшірілмей. Онан кейінгі жолда қарапайым немесе құрама операторлар тізбегі, бұл тізбектен кейін бір жолда, келесі жолда фигуралық жақша жабылады. Бұл әдіс NetBeans арасында әдепкі бойынша орнатылады және ол осы дәрісте берілген бағдарламалық кодтың үзінділерінде қолданылады. Бастапқы кодты пішіндеудің бұл әдісін орнату үшін Tools Options мәзіріне өтіп, Editor, Indentation таңдаңыз. Содан кейін пайда болған диалог терезе түрінде жаңа Add Newline, Before, Brave пәрменін таңдау қажет. Java ережелеріне сәйкес фигуралық жақшалардан кейін C++-дегідей өтір нүкте таңбаны қою қажет емес. Java бағдарламалары бір немесе бірнеше өзара тәуелді кластардан тұрады. Бағдарламаны іске қосқаннан кейін Java машинасы main және public state void сипаттамалары бар әдісті іздейді. Содан кейін бағдарламаны сол жерден басталады. Негізгі әдіс бағдарлама класының нысанын жасайды және оны құрастырушыны шақырады. Конструкторлар үш негізгі функцияны орындайды. Егер класта негізгі әдіс болса, ол бағдарламаны орындайды. Егер бағдарламада график қолданылса, конструктор жақтауды құруға, оның мөлшерін анықтауға және тағы басқа жауап береді. Егер класс бірнеше нысандарды құруға негіз болса, конструктор бастапқы мәндерді объект айнымалыларына көшіру үшін қолданылады. Өрнек, тұрақтылар, айнымалылар, операциялар, әдістерді шақыру және жақшалар өрнек деп аталады. Өрнектерді есептеу кезінде 4 дереже қолданылады. Бір түрдегі операциялар солдан оңға қарай орындалады. Мысалы қарастыратын болсақ, яғни 3 санның қосындысы, яғни былайша есептелінеді. Бастапқыда әуелі 2 санның қосындысын алып алады, онан кейін барып 3-ші санды қосады. Сол жақтағы оперант оң жақтағы операндтан бұрын орындалады. Операндтар операция алдында толық есептелінеді. Құрама операцияны орындау кезінде сол жақтағы меншіктеу мәні оң жақтағы мән үшін сақталады. Операторлардың орындалу реті. Операторлар реті кеммелі түрде берілген, бір жолдағы операторлар бірдей болады. Яғни бастапқыда postfix операторлар, яғни increment, decrement, prefixтік операторлар, толықтыру, терістеу, теріске шығару, онан кейін орындалады түрлерді келтіру, көбейту, бөлу және қалдық тау, қосу және азайту, ығыстыру операторлар, салыстыру операторлар, биттік конъюнкция, биттік болдырмау, биттік дизъюнкция, конъюнкция, дизъюнкция, шартты оператор және меншіктеу операторлары орындалады. Кез келген программалау тілі алгоритмдерден тұрады, олар тіл операторлары деп аталады. Операторлар сызықтық есептеулерден, шартты операторлардан және циклдік операторлардан тұрады. Java тілінің операторлары келесідей: айнымалылар мен басқа операторлар, объектілерді жазатын операторлар, өрнектер операторлары, меншіктеу оператор, шартты оператор, if, үш цикл оператор, while, do while, for, таңдау оператор, switch, ауыстыру оператор, break, continue және return, өріс, бос оператор, нүктелі тұр. Ескерту: Java тілінде go-to операторы жоқ. Кез келген оператор нүктелі түрмен аяқталады. Нүктелі түрді кез келген өрнек соңынан қойсақ, ол оператор болады, бірақ оның мәні тек меншіктеу операциясында инкрементте, декрементте және әдістерді шақыруда ғана анықталады. Басқа жағдайларда мәні болмайды, себебі есептеу мәні жоғалады.
өріс нөлде немесе бір оператор ретінде қолданылатын бірнеше операторлардан тұрады. Яғни ол фигуралық жақшаның ішіне алынып жазылады. Міне мысалдағыдай x тең 5-ке y тең сұрақ белгісіне бос өрісті де жазуға болады. Онда жай ғана фигуралық жақшаны көрсетіп кетеміз. Операторлар өріс айнымалылардың қолдану аймағын шектеу және программа мәтін оқуды жақсарту үшін қолданылады. Операция мен меншіктеу операторының айырмасы тек теориялық мінездемесінде. Меншіктеу көбінесе операция оператор ретінде қолданылады. Тармақтаулы операторына келетін болсақ, шартты оператор if, then, else деп алатын болсақ, Java тілінде оны былайша жазамыз. If логикалық өрнек жақшаның ішіне алынады міндетті түрде, онан кейін оператор 1, else оператор 2. Бірінші логикалық өрнек орындалады, егер нәтиже true болса, онда оператор 1 орындалады, ал оператор 2 орындалмайды. Содан кейін келесі if операторы орындалады, егер нәтижесі false болатын болса, онда оператор 2 орындалады, оператор 1 орындалмайды. Және де шартты оператордың қысқартылған түрінде пайдалануымызға болады. Ол кезде if фигурал жай жақшаның ішінде логикалық өрнек жазылады, онан кейін оператор 1. Бұл жағдайда өрнек нәтижесі false болса, ештеңе де орындалмайды. Мысал қарастыратын болса, егер 2 санның үлкенін шарты есептелінеді, егер а бұдан үлкен болатын болса, онда x тең a плюс b орындалады. Ал әйтпесе x тең a минус b. Яғни бұтақтар фигуралық жақшаға алынып жазылады. Бұл әрбір бұтаққа операторларды қосуға мүмкіндік жасайды. Немесе оны блок деп те атауымызға болады. Егер де бір оператор болатын болса, онда біздер ол блокты пайдалануымызға да болмайды. Ал бірнеше оператор болса, онда ол блокты міндетті түрде пайдалану қажетпіз. Енді шартты оператор. Бұл операцияның үш операнды бар. Бірінші кез келген логикалық өрнек, яғни нәтижелер true немесе false болады. Сосын сұрақ таңбасы, содан кейін қос нүкте арқылы ажыратылған екі кез келген өрнек жазылады. Біздің жағдайдағыдай, егер x 0-ден кіші болатын болса 0-ге тең, басқаша жағдайда x-ке тең. Шартты операция былай орындалады. Бірінші логикалық өрнек есептеледі. Егер true нәтижесі берілсе, онда сұрақ белгісінен кейінгі бірінші өрнек орындалады. Және оның мәні барлық операция нәтижесі болады. Соңғы өрнек орындалмайды. Егер false нәтижесі берілсе, онда соңғы өрнек орындалады. Және оның мәні барлық операция нәтижесі бола алады. Бұл былай жазуға мүмкіндік береді. Егер n тең болатын болса 0-ге, онда иә шығады. Әйтпесе m бөлінген n-нің нәтижесін аламыз. Мынадай жағдайда болуы мүмкін. Int тең, int айнымалысы тең болады 5-ге, x тең болады 100-ге. Мынадай шарттарды біздер қарастыруымызға болады. Бірінің ішіне бірі іштестірілген шарт. Егер егер int 10-нан үлкене тең болса, онда егер int 20-ға тең немесе кіші болатын болса, x тең 0. Ал қалған жағдайларда x тең 1-ге. Бұл ережені, яғни блок арқылы да былай жазуымызға болады. Яғни бірінші if операторынан кейінгі шарттан кейін бар, біздер фигуралық жақшаны ашып, else оператордан соң оны біздер жабуымызға болады. Немесе екеуінде жаңа оңайлату ретінде, яғни and операторын пайдалануымызға болады. Және операторын пайдаланып та біз оны жазуымызға болады. Яғни бұл жерде егер int кішіне тең болса 10-ға, және int кішіне тең 20-дан болса x тең 1, басқа жағдайда x тең 1. Енді switch операторы, таңдау операторы, бірнеше таңдау шарттарына қатысты if шарты аналогы болып табылады. Ол оператордың синтаксисі келесідей: switch, өрнек, келесі блоктарда case мәні 1, онан кейін оператор 1 орындалады. Дәл солай n-ші операторға дейін жазамыз. Қанша оператор, қанша бізге сұраныс қажет болса, соны жазып шығамыз. Енді default. Одан кейін операторлар және фигуралық жақшамыз жабылады. Шынымен айтқанда, мәндер аралығын көрсетпеу не бірдей операторлар сәйкес келетін мәндерді түр арқылы тізіп шығу мүмкіндігі жоқ болуы өте ыңғайсыз.
Өрнек типі қандай да бір бүтін типтерден болуы керек. Оның ішіне заттық типтерді қолдануға тыйым салынған. Оператор келесі принцип бойынша жұмыс істейді. Алдымен өрнек есептелінеді. Сосын шығарылған нәтиже мүмкін болатын басқа да нұсқалармен салыстырады. Олар бағдарламаның компиляциясы кезінде анықталып қою керек. Егер өрнектің мәніне қанағаттанатын қажетті нұсқа болса, осы нұсқаға сәйкес келетін операторлар тізбегі іске қосылады. Бірақ операторлар орындалғаннан кейін кейс операторынан шығу жүзеге асырылмайды. Бұл оператордан шығу үшін break командасын қою керек. Java тілінің бұл қажетсіздеу тұсы C тілінен мұраға алынған. Дефолт қатысты бұл бөлім міндетті емес болып саналады және егер ешқандай да нұсқа табылмаған жағдайда ғана орындалады. Яғни мынадай мысалда көрсетіліп тұрғандай, бастапқыда бізде E бөлінеді, G шарты тексеріліп, бірінші жағдай орындалады, ол кезде бізде E 0-ге тең, көшу оператор break, одан кейін екінші оператор орындалады, солай жалғаса береді. Егер де бұл шарттардың ешқайсысы қанағаттанбайтын болса, онда дефолт E тең 1 өрнегі орындалады. Сонымен бүгінгі дәрісімізді аяқталды. Қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабағымызда біздер шартты операторлар, құрама операторлар, таңдау операторларын қарастырған болатынбыз. Бұл тақырыптарды әлі де лабораториялық практикалық сабақтарда мысалдарменен көрсетіп, оны талдайтын боламыз. Рахмет назарларыңызға!